Блин, ема, жолда, короче, иттер табылып кете жаздады ғой, короче. Е, сен не тәтті жеп отырсың, маған айтпай, а? Мынаның бәрін жеп отқан несі? Жаңа айттық қой, киноға қалдырайық деп тәттіні. Сен білесің бе, тәттіні осылай сусыз несіз іше берсең, қызға айналып кетесің. Қумаш, тәтті жесең не болыпты? Білесің, өзгермейді ғой. Қара, еще үстіңе қып-қызыл киініп аласың. Мынау не тапочкаң, а? Өзіне. Қыздарский тапочка ғой мынау. Білесің ба, қыздың көзі қызылда деп атам қазақ айтып кеткен. Сен мынаның бәрін жей берсең, қызға айналып кетесің. Шайсыз ішіп еще. А, бәрі ма? Онда мен кеттім, давай. Қыздың көзі қызылда деген емес. Тәтті жесем не, қызға айналып кетсем бе? Ойбай, мен бетіме угри шығып кетті ғой. Пудрамен жауып тастайын, кеттім. Не істеп отырсың, е? Жынсың ба? Угрин жауып жатырмын мына жақта пудрамен. Боянып жатсың ба, не? Жоқ, пудрамен бетімді жауып жатырмын просто. Угри шығып кеткен ба? Е, мына жақтарым шығып. И мына маман тапочкасын сен ба алып кеткен? Өзіме ұнап тұр, сосын киіп алдым. Розовый тапочка ма? Қызыл ғой. Қызыл ұнайды маған, қатты ұнайды. Не болып кеткен бәріне уже? Маған шабыла беретін емес. Әп әдемі болып жүрек қой. Все, болды, ұйықтайын, ұйқым жаман келіп тұр. Мынада да шашады жіберді уже. Шаршамаса бастан. Эх, ұйықтау. Не мынау? Шаш несі? Тырнағым не болып кеткен? Қыз болып кеттім ба, неме? Не болды мынау? Шашым не болып кеткен? Қайда жарасады екен, е, маған? Е, бірақ мен қыз болғым келмейді. Юсуф! Юсуф! Е, досым, қалайсың? Сен айтқандай, мен қызға айналып кеттім. Кімсіз сіз? Е, мен Юсуфпын, танбай тұрсың ба? Міне, міне. Ей, апа, қойыңыз, сіз Юсуф Е, емессіз. еркекше айтамын, Юсуфпын. Ой, қалай еркексіз, сіз еркек емессіз ғой. Міне, дәл осы киімім. Міне. Е, парик қой мынау, шешші. Жоқ. Ай, шашым! Ойбай, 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 кешір, кешір. Е, Қумаш, сен не істеймін, сен қалай, қалай қыз айналып кеткенсің? Айттым ғой, апаларың айтты, қыздың өзі қызылда. Сен маникюр болып кеткен ғой, сен жап-жасыл, ема. Е, сен білесің ба мына қыз болып кеткенін? Bluetooth mode. Ема, өлең айтшы, қыздар өлең жақсы айтады дейді ғой. Алдым, үйге қыз алып келгенсің ба, не? Жоқ, Юсуф. Мен ғой Юсуф, Әзімхан аға. Юсуфов қой. Қумаш, мынау қыз ғой мынау. Я, бірдеңе өлең айтшы, қыз Рамсы деген алсыңдар бәрі. ма? Алматының түндері. Қызың ба мынау? Мен ұлға айналдырудың жолын таптым. Обратно айналдыру керек қой Е, ұлға. қалай айналдырамыз? Е, бұл жігіт сияқты болу керек, мен білемін не істеу керек екенін. Короче, жүгіру керек. Жігіт, жігіттер сияқты. Отжимание. Отжимание, спортпен айналысу, жігіттер сияқты. Білесің ба? Е, е, е. Бірінші мә, бірінші тақия киіп ал. Жүр, мен саған, жүр, жүр, үйретемін, жүр. Сен кімсің вообще? Бірінші сен макияж сүріп тастау керек кешегі. Давай, сіз, деші. Е, қумай. Кел, бетін сүртіп жіберейік. Е, түкірігі фу. О, о, жігітке ұқсап қалдың шамалы, айтшы. Айтшы. Бөтен бала, незнакомец, айтшы. Иә. Я, давай онда сол жерден жүгірші, көрейік қалай жүгіретінді. Ей! Не, сен қыз сияқты жүгіріп кетсің ғой нағыз. Нормально. На, шеге көрші, шеге аласың ба енді? Иә, білемін. Ұмытып қалғансың. Көр. Ей, сен білмей тұрсың ғой. О, мынау қас. Сен кімсің, е? Не кіріп кеттің сен біздің үйге? Шық тез. Е, мынау кім, е? Сен ба келген біздің үйге мынаны? Қара, бүйтесің, бүйтесің да. Бір, екі, үш, Есіме түсіріп көремін. бес, алты. Мені ұрып жіберші, бір сегіз, басымнан ұрып жіберші. ұрып жіберейін ба? Ой, ой. Жақсы ұрдым, иә? Давай, енді көр. Нормально сияқты. Е, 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 жақсы, красавчик, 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 болды. Үйрендің, үйрендің. Мен енді тебу үйренсем. Давай, теп. Е, сен білмейсің ғой тебуді. Қара, тепкенде былай тебесің, міне. Көрдің бе? Мына жермен. Ойбай, ана аяқ сынып қалды ғой, ей. Ай, ай, ай. Шық, шық, шық та, шық та. Жігітсің ғой сен, жігіт болу керексің ғой. Ей, сен қыз болып кетесің қазір. До конца қыз болып кетесің, сен шыдау керексің. Болды, шыдаймын. Теп енді, давай, теп. О, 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 красавчик, е. Ай, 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 қатты қозғамашы мені, А, ойбай. Е, қумашы, жігіт сияқты болу керексің. Болды, енді кет. Стойка осылай ма, осылай? Осылай жүресің, не? Все, кел, шашын қырамыз. Е, мен тоғым бар өзім. Мына жақтан істесем тоқ болады. Натуре? Е. Ага, болды. Қолынан беремін осындай энергияны. Ей, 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 ойнамашы, қуасың ба? Істелмей. Е, қумашы, Істелмей. Тоғым. Аяғыңа тық тұршы. Е, жоқ, жоқ. Ага. Так, болды, тоққа тықтық. Енді сен шашын қиятын боламыз. Кел. Е, е, ма, шашың жерсіз қалып тастады ғой. О, әдемі болып қалды, окантовкасымен кетті ғой. Тырнағым қарашы. Ой, тырнақ, ладно, окантовкасымен құртып тастаған десейші. Е, болды. О, әдемі. Все, сен уже мужик болып қалдың, ә, кәдімгідей. Шамалы. Ал енді саған отжимание істеуді үйретемін. Жүр, кеттік. Тұр салына. Кеттік. Бірінші жерге жатасың, сен көрші өзің. Ана, тұр. Ей, тұр, тұр, жігітсің ғой сен, тұрсайшы бұл. Бұл мен сені үйрету керекпін, армияға барасың. Міне, жатасың. Жатасың. Бүйтесің сосын. Ей, үйретіп жатырмын ғой, қарасай. Бүйтесің, қара. О! Ей, сен білмейсің ба? Тұр, тұр. Қолыңды бүйт, бүйт қолыңды. Сосын бүйтесің шамалы. Бүйтесің. Сосын тұрасың. Сен, давай, давай, сен мықтысың. О, е, давай, давай, екінші рет, давай. О, сен шамалы груз салам, давай. О, үш рет сен, красавчик, е, молодец. Болды, сен мужик болып, е, молодецсің ғой, е. Маги, енді мен сен қолды рукопожатие қалай істеу керек екенін үйретемін. Былай істейсің, ассалаумағалейкум дейсің. Ал сен айтасың. Ассалаумағалейкум. Иә, ассалаумағалейкум де. Ассалаумағалейкум. Сосын мен уағалейкум ассалам деймін. Кел. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам дейсің. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қолды қыс сосын. Екі қолмен амандас сосын. Болды. Все, енді сен мужик болдың. Енді сен бүгін ұйықта түнде. Содан кейін ертең Мен тырнағым ше. Таңертең кетіп қалады ол. Точно? Иә, уверен. Болды, сен барып ұйықта. Түнді күт, вообще тәтті жеме сосын. Түсіндің ма? Тәтті жеме, түнде ұйықтап шық осылай, жат қазір. Мен қуыршағыммен ұйықтаймын, маған ұнайды бұл қуыршақ. Е, мал. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Болды, жат осылай. Мужик емес вообще. Болды, осылай ұйықтап қал. Ертең мужик болып тұрасың сен, болды. Давай. Үй, досым, ұлым досып кетті ғой менің. Е, мен жазда істегім келіп тұр. Ой, емін. Емін, кеттім мен тикток беріп көрейінші. Ох. Тикток істеп жіберейін, ә, қалай? Порядок. Е, қалай? Е, мама, істей алмайды екенмін. Е, мен мужик болдым. Е, күшім де бар. Тырнағым да кетіп қалған менің. Е, базар жоқ. Мужиктарда осындай шрам болады ғой, ә? Как раз шрам да бар. Ой, Юсуф, е, мужик болып кеттісің ғой. Барасылым, қимасым, жанашырым, дара сырым, тұп тұнық қарашығым.